Күннің esas вақалары ақта тариф етмеге азырмыз. Студияда мен Султан Естакаева çalışам. Хайырлы ақшамлар. Мерхаметлік адлы хайри акциясында ярдымда мұқтач олған қырмылар üçün 2 миллион рубледен зияде пара топланды. Қырым ханлығы деварының шейреті ве сүргін етілген халқының тағдыры Исмаил Гаспринский адына медиа мерkezінде ғайрыдан нешір етілген китаплар тақдим етілді. Берлі Қырым татар ресамы Рамазан Усейновның сергісі Алупкада açıldı. Бақшысара районында yollar тамир етілівіне 67 миллион рублей айырылды. Бұл ақта Қырым yolбашчысы чыққыш топлашуда хабер етті. Сергей Аксенов нақлиет везірлігіне ве мемлекетке ресми сайтларда тамир етілежек соқақларыны ве yollarыны жетвеліні дерч етмеге абали етті. Yolбашчының адына 135 мұражат yollanылды. İnsanlar көйлерде газ олмағанына, бала бақшаларында ерлер yoqluğuna ве қазайы мескенде көчуп ақта шикайет етелер. Tekrar чыққыш топлашув язның сонуна планлаштырылды. Потенциал района и города колоссальный, очень много исторических объектов, очень много сельхозземли. Есть действительно серьезные продвижения, есть успехи. Есть и вопросы, которые вот надо коллегам доработать. Это вопросы уборки территории, вывоза мусора, работы управляющих компаний, приведения штатного расписания подразделений. Есть вопросы там с водоснабжением, там с канализированием, но тем не менее, то есть планово мы определились во все эти вопросы с вами совместно решать. Қырымның дини лидері Аджи Эмирали Аблаев бүгін доған күніні қайдыты. Мұсылман умметіне қызмет етовны о 1995 сенесі башлаған еді. Тамам о вақыт Эмирали Аблаев Джайля Сарай койының имамы оларақ тәйінленген еді. 1999 сенесі оны Қырым мұсылманларының муфтисі вазифесіне сайладылар. Енді 20 елдан берлі Эмирали Аблаев дини қиметлеріні, урф-адетлерімізді сақламақта ве Қырымда ислам динінің ғайрыдан жанландырылмасы üzerinde çalışа. О муфтиятта çalışқан devrinden beri musulmanlarının 80'ge yakın ibadethanelері қайтарылды. 60'tan ziyade cami kuruldu ve 3 medrese açıldı. Millet teлеканалы Mufti Beyni Хайырлай ona muvaffakiyetler ve uzun ömür diley. Kırımdaki oksuz ve sakat balalarını ilacılarla ve Шифахане курорт тедевелесінен темен етежеклер. Бұл ақта Қырым Cumhuriyet прокуратурасының 6-й açық форумында биян еттілер. Иштиракчилер бөле гражданларының ұқуқлары ақтайки мевзуны музакире еттілер ве статистикасына сеслендірділер. Бүгінгі күнге Қырымда 6,5 бинге қарар сақат бала ве 2 бинден зеде оксуз бала бар. Қырым қабатлайчылары оларының ұқуқларыны даими сөреті қорчалануы бойынша тешкірулер кечерелер, бөлеже ярым Yıldan 300'den ziyade ақ bozulları belgilendi. Mesuliyetlikке 150 şahıs celp etildi. Mında da bir ciddi mevzu müzakere etildi. Bu mesken meselesidir. Sonki 5 yıl devamında bu mesele yavaş-yavaş çizili başlandı. Regional maksadlı программалар kabul oluna. Мы сегодня вошли в пилотный проект по реализации одного из направлений программы «Доступная среда», который включает как раз-таки развитие системы социальной реабилитации инвалидов, в том числе детей-инвалидов. Мы реализуем этот пилотный проект, нам уже предоставлено из федерального бюджета средства на приобретение оборудования, не только для нас, это для Министерства образования и Министерства здравоохранения для создания инклюзивной среды, но то оборудование, которое, вот, допустим, мы закупили для санатория «Лучезарный», бывшего, теперь уже центра реабилитации, это оборудование даст возможность как раз на его базе и все методики реализовать по социальной реабилитации детей-инвалидов. Yardımda muhtaç olған Қырымылар üçün 2 миллион рубледен зияде пара топланды. Қырым муфтиятында мерхаметлік 2019 хайрия акциясының нәтижелері белгіленді. О бір ел девам етті, бір Рамазан айындан екіншісіне қадар. Ярдым алмақ үшін 105 инсан мұражат етті. Бүгін оны 40-тан зияде гражданға берділер. Майлеви ярдым 5 бинден 40 бин рублеге же олды. Әжеле мәдди ярдымда мұхтач олғанларға оны евелден берділер. И операции, и химиотерапия, и гемодиализы, и тому подобное. Реабилитации сложные проходят, выезд за пределы Крыма, за пределы государства для проведения различных операций. Это все требует очень больших затрат. И в связи с этим, естественно, многие семьи не могут себе позволить полностью все это потянуть самостоятельно, и поэтому обращаются к соотечественникам. Мерхаметлік адлы хайрия акциясы 2009 сенесінден башлап çalışа. Бұл мүддет içinde 20 миллион рублей пара топланды.
Ахмеджеттеки объектлерінің инспекциясы пайтахның микрорайонларының милетлер ара мунасибетлері весюргон олынған гражданларының ишлері бойынша Девлет комитеті зиярет етті. Бурчықрақ Новониколаевский микрорайонындаки yol құружилығы насыл басамақта. Бұл ақта бізі мұхберлеріміз тариф еті. Ахмедчит қасабасының сакинлері районларында олған проблемалар ақта айталар. Олар Вели Ибраимов соқағының вазиетіні бегенмедлер. Ойында эксплуатацияға тапшырылды. Ләкин тыш қызметші ішіні да бітірмеді. Уже приближается осень, школа. А дорога все еще не готова. Микрорайонда қалдырымлар ортасында 2 метрлік чұқырлар да бар. Мұнда газ ве су борулары төшелген. Ақшамлары бұл чұқырлар ішде көрінмей. Сакинлер олардың ішінен балалар түшежегінден қорқалар. Мемурлар чұқырларына бұл айның соңына же қапатмаға сөз берелер. Работы завершены, но, к сожалению, не в полном объеме. На сегодняшний день подрядной организации предстоит еще решить вопрос с выносом сетей газоснабжения и водоснабжения. Дорожная карта должна быть разработана службой автомобильных дорог совместно с подрядной организацией администрации города Симферополя до 12 числа текущего месяца. Мемурлар Борчақырақ қасабасындаки yollarını da teşkirdiler. Bu yerde yol iki yerde kenleşe ve bu al nakliyet katnavına kederete Devlet Milletler Ara Komiteti bu meseleni çizmege söz berem. Bu ise hoş geldi mikrorayonun yolları. Mında ne asfalt, ne lük, ne de fenerler var. Eski elektrik telleri pek alçak yerleşe. Bu sebepten yük maşinaları sokaklarda katnap olamaylar. Hem de bu al ballar dışarında oynamasına tehlike yarata. Ездишь, спускаешься с этой горки, переворачиваешься, падаешь. Sakinler айтқанына көре не күндіз, не де ақшамлары сүйрі сенек ве чіркілерден құтарылмақның чаресі жоқ. Ақшам olsa балалар çıkamайды dışarıға. Çirkeler, балабан çirkeler. Нетелер, башлайлар қашымаға. Уже все-таки гигиена. Yollar yaramay olғаны себебінден мұнда acele yardım arabası da келмеге ред етем. Очень много машин застревало. Они просто не знают глубину самой лужи и застревают. Скорая помощь кружится, ищет дорогу, чтобы приехать к людям. По 1,5 часа, по 2 часа, не дольше. Тефтіштен соң қасабаларының фальжилерінен көрішмек керек деген fikir пейда oldu. Toplaşov июльнің 15-не пландаштырылды. Готовим инвестпаспорта на строительство дорог с северным покрытием микрорайона Хошкильды и Каменка. Также затрагиваем дачный массив Каменка, потому что понимаем, что там большое количество жителей проживает, необходимо это тоже учитывать. Включено уже в ФЦП у нас строительство дорог с северным покрытием 2,1 километр. Это микрорайон Хошкильды и 2,2 километра микрорайон Каменка. Со своей стороны, как Государственный комитет, ситуацию держим на контроле. В ближайшее время, после того, как в соответствии с протоколом дорожные карты будут разработаны, до 15 числа на следующей неделе проведем рабочие совещания на нашей площадке. Sakinlerinin hepsi sualler bakılgan son mikrorayон federal maksadlı programmaga kirsetilejek. Naciye Saeva, Ruslan Minaev, Giray Abdullayev, Dmitriy Nizavoy, Millet üçün. Рақами яйынлавға толу дәрежеде кетчув. Ярмадамызның сәкенлері енді бүгін зиманеви форматқа қимет кесе білелер. Как известно, Республика Крым решением правительства Российской Федерации переведена в 4-й этап отключения аналогового вещания на территории Республики Крым. Произойдет 14 октября 2019 года. Рақами программаларыны бақымақ үшін Т2 форматында телевизор керек. Екінші вариант бұл ескі телевизорға рақами приставканы бағланмақ. Аналог яйынлавда тек региональ медиалар чалыша. Первый крымский Милет Ахьярдан информацион каналы кибі телеканаллар есе енді шымды яны форматта сейретмеге мүмкін. Қырым ханлығы деварының шириеті атылар сөзлерінде ве айтымларда милли менлік сүргін етілген халқының тағдиры. Исмаил Гаспринский адына медиа мерkezінде ғайрыдан нешір етілген китаплар тақдим етілді. Оқуйжылар тарафындан чоқ соралған нешірлеріні Қырым татар, рус, украин, эрмени тілдерінде де оқымаға мүмкін. Қырым татар муэллифлері не ақта түшінжеге далдырғанының невбетті келіп хамызда білерсіз. Güzel vatan akında, onda bağlar gül bostanlar asret çıkıp horlana. Vatan sözün anlap balam. Ана юрегі бұшыр ұлы ватан жеңкі сенелері қаддының ағыр тағдыры ақта тариф әті. Бүгін оны Муэлиф Риза Юсуф оқый. Шыр тап 90-шы сенелерінің башында yazılған еді. Бұл сене есе Гаспринский адына медиамеркез айны бойле серлевалы шырлер жиынтығының нәшір етті. Сегодня, благодаря медиацентру и благодаря тому, что у меня юбилейный год, я решил его собрать и издать. Эти стихотворения все написано от души.
Потому что многое, то, что я там написал, это я своими глазами пережил и видел. Милли әрекет иштиракчысы Сияр Муртазаевның келечекні ойлап китабы да яныдан яша башлады. Сиярага не эдебиятшынас, не де тілшынас алим olmasa bile bu insan Kırım-Tatar tili ve edebiyatının inkişaf meselelерінен мерахланайды. Введение норм крымско-татарского литературного языка и вопросов алфавита, а также сохранению национального самоназвания «крымские татары». Для наших молодых ученых, студентов и для всех это будет настолько, пусть оно небольшое, но настолько оно будет востребовано вот всех тем, кто занимается историей, этнографией, культурой крымско-татарского народа. 2016 senesi Голос Крыма газетасы Kırım-Tatar аталар сөзлеріні ve айтымларны нешір етіп башлады. Оқыйчылар халқы жадыны пек бегенділер. Енді бұл қиметлі малюмат бір китапқа топланды. Большой очень интерес сегодня вот факсимильное переиздание. Это пословицы, поговорки и приметы крымских татар. Китаплар тақдым етілуінен бераберлікте парлақ концерт чықышлары даулды. Әрбір нешірнің тақдымнамесінден эвел исе тарихи мевзуға бағышланған кичік викторина кешірілді. Ғалип яқында басылған китапны элде етті. Была издана в 1914 году, но ее даже в наших библиотеках сегодня нету в аналогах оригинала. Яны китаплар сентябрьнің біріне Исмаил Гаспринский адына Джумхри Кырым-Татар китапханесінде ve Ахметжетнің мектепlerinde пейда olacak. Айша Шулакова, Диана Бекмамбетова, Дмитрий Низовой, Миллет үшін. Қырым Жумхуриетінде федераль мақсадлы программанын милетлер ара бірдемлігінің темин етілу фенелешінде тедбірлер әмелге кечірілігі бойынша 75 объект қорыла. Бұчок квартиралы евлер, мектеплер, бала бақчалары, yollar ve muhidislik ағлары. Месулиетлік идаре девлет милетлер ара комитетідір. Бұ объектлерінің құруcılığı насыл дәрежеде болынғаны ақта везірлер шурасында координацион штабының топлашуы девамында музакире етілді. Топлашуда чешет везірліклер, профиль идарелер, мемуриет векіллері вейлейхаларының сымарышчысы болындылар. Проговорили всю проблематику, поэтому понимание есть. По каждому объекту сегодня будут сформированы дорожные карты, направленные в Государственный комитет. Поэтому мы со своей стороны с себя ответственность не снимаем, данную ситуацию держим на контроле. И все объекты будут путем выездных рабочих совещаний проговариваться еще с нашими представителями муниципальных образований. Мемориетлер тарафындан сеслендрілген яны объектлер құруcılığı ақта тевсиелерде діңленілді. Esas объектлерден ғайрым программаға да 88 қошма объект көрсетмеге планлаштыралар. Бұл реабилитрленген гражданлар топлу яшаған ерлерде yollar, канализация, чоқ қатлы евлердің құруcılığı. Государственным комитетом по делам межнациональных отношений подготовлены инвестпакеты, направленные в дирекцию ОНО, ФЦП, в Минстрой Республики Крым и в ГКУ «Инвестстрой» для согласования. После прохождения процедуры согласования мы будем понимать, что по данным объектам полностью будут заключены соглашения. Эти объекты у нас будут включены в допотребность по строительству до 2025 года. Қылыч тышлы мұшықлар, бұйық сыртлан, керкеданлар, деве құшлары, Таврида адлы Құба уникаль тапылмалар или айретте қалдырмаға девам ете. Бұл Русияның ең қадеми қобаларындан бірідір. Оның керчек өлчісі да белі дегіл. Спелеологлар шымды бұны угренелер. Шындығы вақыт оның ұзынлығы аман-аман 1,5 километрны тешкіл ете. Древнейшие находки пещерной фауны, которые до этого на территории Российской Федерации были отмечены, не старше 600 тысяч лет. Здесь у нас возраст примерно в 3 раза больше. Вот. И как, значит, пещера сама образовалась? Время ее образования это 5-7 миллионов лет назад, то есть очень-очень давно. Бірінші туристлер оны тек 1,5 елдан сон зәре етті білежеклер. Бұақта Русия спелеологар шурасының рейсі Геннадий Самохин хабер етті. 5 елдан сон есе анда уникаль туристик комплекс açılacak. Ландшафт паркы, палеонтологик музейі ве ер асты экскурсия маршруты. Мұндан да ғайрымында аутентик хатыра бақшышлары ве Қырым фермачыларының мақсулатыны сатын алмаға мүмкін olacak. Объект 5 елдан сон açılacak. На базе этой пещеры надо делать культурно-просветительский, научный и экскурсионно-туристический центр. Каких у нас-то, собственно, в Крыму не так много. Нам выделили нешуточную сумму для университета, 150 миллионов рублей. Это гигантская сумма. И вот, но поставили короткие сроки. Нам надо в сжатые сроки решить эти все задачи. Салгир өзенінің ятағының темізленмесі бойынша алып барылған ішлер сонына келе ята ашымды техника ярдымынен жиыштырылуының сонки басамаға алып барыла. Салгир основной на 90% очищен. Остались самые сложные места под мостами, узкие места. На этой неделе планируем грубую зачистку закончить.
Июльнің 15-не қадар темізлік ішлері 100%-ға екінленмейджек. Техникадан сон ішчелер өзен ятағындан да өз қолларынан қалған лайны ве топырақны темізлейджеклер. Айның сонында есе өзенде теміз су олajak. Кішік салғырны есе август айының ортасында темізлеп бітірежеклер. Мұнда ялыны да қорала башладылар. Обутунли чөйінден есалajak. Беллі Крым-татар ресамы Рамазан Усейновның сергісі Алупкада açıldı. Экспозицияда Крым ақта 20 ресім тақдим етілді. Ресам өзінің ішлерінде Крым манзараларындан ғайры Крым-татар медениетінің парчаларыны да көстерді. Сергіден алған тейсуратларынан біздің мұхбірлеріміз пайлашacak. Аметхан Султан музейінің сергі салонында адам чоқ. Бүгін белі Крым-татар ресамы Рамазан Усейновның сергісін зиярет етмек үшін оның онларча мұхлisi келді. Алина ресамлар қорантасында доғды. Шымды ол Финляндияда тасвири санат ве дизайн бойынша тәсіл ала. Балалығындан берлі яз тәтіліні Крымда кечіре. Рамазан Усейновның ijadымен чоқтан таныш. Выставка цена с точки зрения того, что это именно вот крымско-татарский взгляд крымско-татарского художника на Крым, потому что я видела работы художников из Академии художеств Петербургской, но это совсем другое. Рамазан Усейновның эсерлері Америка Қошма Штатларында, Қытайда, Эмиратларда нумайыш етілді. Украина, Русия ве Өзбекистанның чоқ шehirlerinde де устаның сергілері кечті. Ресам натюрморт, пейзаж ве турмуш фрагментлерін тәсвир ете. Алупкаға 20 эсер кетірілді. Судақ деп атыланған ресімі үшін Рамазан Усейнов Русия Бедей Академиясының медаліне наил олды. Мүкәфатымен шахсен зураб церетели тақдірледі. Бұл эсер судақта кешкен пленерде ачық havada яратылған еді. Это очень многоплановый художник и художник, который постоянно меняется, как блики на поверхности воды. Услюпер ве мевзуа денішкеніне бақмадан ресамның илхамы эксілмей. Рамазан Усейнов tunç ве бақырдан ясалған эски сабытларны ве башқа шейлерін топлай. Олар үшін ustaханеде ерде айрылды. Старинный кувшинчик, джезве, там всякие сахарницы. От нее идет все-таки вот это время, само время. Мы этого не видим, но я когда смотрю на это, у меня поднимается какое-то ощущение, что я и работать хочу, и мне от этого тепло становится. Бір ресім яратмақ үшін бір күнден 3 күнгеже вақыт керек оға. Өмір девамында Рамазан Усейнов 2000-ге яқын ресім чызды. Алупка шehirinde Аметхан музейінде бұл эсерлер да бір ай девамында тағзим етілежек. Диляр Шевкетова, Руслан Минаев, Эрвин Эмиралиев, Миллет үшін. Крым Академик Қоқалар театрында яны саналаштырма, оның қараманлары Чеховның икәйлеріндегі персонажлар олды. Адеттен тыш спектакль рус классикасының 6 есерінден тәртібітілген. Қысқа икәйе жанры Зиманеви Дуньяның мозаика манзарасыны ве парлақ образлар галереясыны ярата. Мөйлев вефат еткенінден бір асырдан зияде вақыт кечті, оның есерлері есе оқуйчыларны епраатсызлай ве беди кейф бере. Всегда интересно работать с новыми режиссерами, с художником приглашенным. Они привезли кукол, очень интересных, очень таких действующих, работающих. Это рассказы Чехова, а каждый рассказ Чехова – это событие. Каждая премьера для артиста – это бум, это просто всплеск эмоций, как внутренних, так и внешних каких-то проявлений, поэтому это действительно важно. Спектакльнің оригиналь драматург планы бар. Санада маса мерkezде құрт ветек уч икәйе. Қайсы бірісінің құрт көстерсе о ойналajak. Сефер актер ве сейірже бұл вақытларны баштан кечірелер. Режиссер махсус шейіні бойле тізе актерлар ойынның кескінлігіні сақлап қала. Я играю Анну. Это собирательный образ всех чеховских героинь. Так вообще построен спектакль, что 3 актера, они все играют 3 ипостаси Чехова. Молодой Чехов, студент Антоша, далее такой уже взрослый, более такой циничный доктор Чехов, Чеханте, и пожилой Антон Павлович, который уже очень много знает о жизни. Балалар үшін тай боксы Ахмеджет районының Шумхай көйінде бұл көрешу санатына севгі 100-ге яқын яш оғланға ашлана. Бұл спорт чешіті Қырымда кет-кете мод ола. Тай боксы неден башланғаны ақта бізі мұхберлеріміз тариф етежеклер. Мой любимый удар это торнадо, это удар бьется с ворота.
Эскендер Камилов каты урувларны текрарлай. 11 yaşında 6 yıldan beri sportnen ограша. Тай боксы ve кикбоксинг боюнча региональ турнирлерде мунтазам суретте галип чыга. Шымды оғлан, өз яш категориясында Кырымның en яхшы күрешчісі. Эскендер шымдеден өзінің келечегіні ачык айдын көре. Хочу пробиться в профессиональный спорт. В дальнейшем хочу стать тренером. Курешев санаты мектебінің талебелеріні Бутун район біле. Егитлер бір турнирден сон медальлер кетірелер. Я выигрывал чемпионаты Крыма, теперь поедем в Москву. Я выигрывал тоже турниры, и теперь поедем всей командой в Москву. Будем представлять нашу команду. Тезден яш спортчыларны кикбоксинг боюнча Русия чемпионаты беклей. Турнир Москвада кечірілечек. Ве олар бүтет бірге азырланалар. İdmanlar залына 50'den ziyade bala katnay. Olarını Nikolay Mахно terbiyeley. Evvelleri obedin terbiyesi hocası olarak çalışaydı. Esas işi yaxşı neticelerge erişmege keder eteydi. Решил с этим немножко подзавязать, да, и со школы, и с ДЮСШ. И весь акцент все время вот сюда уже на детей. Ну и сразу у нас уровень выше. Ну и тьфу, все хорошо, выступаем, все у нас великолепно. Шымхай көйінде балалар тай боксындан ғайры башқа спорт чешлері бойынша да дәрс алалар. Ерлі команда ушу ве қарышық бірге бір күрешув бойынша клуб чемпионатында ғалип чыға. Айша Шулакова, Руслан Минаев, Эрвин Амиралиев, Миллет үшін. Шымдықы даққаға бұл эпосы хаберлер студияда сіз үшін Султания Истакаева çalıştı. Хайрлы ақшамлар.